Ассалаумағалейкум, ҚазАвто көрермендері. Көптен күткен Ақтау базарына келдік. Бұйыртса, бағаларын білетін боламыз. Қалай болып жатыр? Көп болды шықпағалы, иә? Бірге бағалаймыз, жігіттер. Алдағы уақытта қалай болып жатыр, аукционның айналасы болсын, Америка болсын, барлығын айтатын боламыз, жігіттер. Алыстамаңыздар, лайк басып отырыңыздар және бөлісіңіздер WhatsApp топтарға барлығына. Кеттік, көрейік базарды. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жолдас жігітпен бір машина кетіп беріп едік кезінде. Да? Е, рахмет. Жаңа көріп қалып. Дұрыс, дұрыс. Амансыздар? Аман, шүкір. Әлі тұрсыз ба екі ортада бар? Е? Грузия машина алып келіп. Грузия, Америка, барлығы кетіп жатыр ғой. Ой, тиктоктан қарап отырдық қой. Аха. Өзі мына мынандай шығарып отыр қазақ. Қанша деп жатсың? Бес саудасы бар ғой. 5 миллион саудасы бар да? Акцент қой да? Акцент 13, полный комплектация, мотор ауысқан. Мотор ауысқан. Е, не, контракт, кондер, А. кузовта жұмыстар бар ғой бұнда. Мына кузов, а так бәрі. Жақсы дейсің ғой. 5 миллион. Андроид, кондер, бәрі. Келісім бар да? Е, саудасы бар ғой. Саудасы бар. Баға жоқ. Мотор ауыстың ғой, Мотор ауысқан, міне мотор. Бір не қылып жүрсің, реклама қылып жіберіп, иә? Иә, қарап отыр ғой. өтіп жатса, саған заказ беріп жібереміз деп. Болды, болды. Элантра керек болып жүр. Елантра, иә. Е, солар мықты негізі, Елантралар. Сол, сол, сол. Осылардың ағасы ғой енді. Обычный мотор кәдімгі донус. Иә. Жүре береді. Жолдасымдікі еді ғой, келіншегім. А, телефон нөмір айтып жібер. 7 47 Аха. 7 9 9 09 49. Осы нөмірге хабарласасыңдар, жігіттер. Келісіп беріп жіберемін дейді. Газ бар, барлығы жасап тұр, кондер, андроид, автомат, иә. А, шумкы салған ба? Шумкыға тойдырдық дейді. Болды, болды. Уағалейкум ассалам. Қазір. Сенімді болады бір айтып болады. Так, одан кейін мына Приора ғой да? Приора, иә, миллион жарым айтып отыр. Миллион жарым. Иә, 2013. 2013. Кондер істеп тұр. Кондер жасап тұр. Кондер жасап тұр, иә. Мотор расход жоқ, прошивка жасалған. Прошивка жасалған. Мына хеджбек қандай? Хеджбек, иә. Келісім бар ғой да? Келісім бар, иә. Миллион жарым келісім бар дейді. 2000 13. 2013. Қозғалтқышын да қарап жіберейік, қалай болып жатыр. Бір алты, 16 клапан. Е, 16 клапан ғой, а? Кәдімгі. Е, мынау мощный негізі. Газ бар. Моторда расход жоқ, газ бензин расход, газ бензин форсунка. Форсунка, иә. Расход жоқ қой да? Жоқ, прошивка жасалды жақында, бір ай бұрын. А, Жұмыс банк беріп, сол 2013 машинасы. Косметика дейсің ғой. Иә, енді көрініп тұр. Телефон нөмір айтып жібер. 375 931 1030. Осы нөмірге хабарласасыңдар, міне. Саудасы бар дейді. Миллион жарым айтып тұр бастапқы. Жақсы сауда болсын. Сау бол, брат. Давай. Не бастаймыз? Субарулер тұр ғой қалада. Субару қанша болып жатыр? 5,5. 5,5 миллион растаможенный да? Қай жылғы? 13. 13 жылы. Газ, бензин? Газ бензин. Так, мынау полный привод қой да? Полный привод. Қанша жүріп тұр? Қанша? Иә. 99 миль. Миль да? 99 миль. Таза екен енді. Негізі бар ғой, осылар жүргіш, чем құмда затта бар ғой. Мына үлкен мына фурандерлерге қарағанда кеше көрдік қой, жігіттер, теңіз жағада. Жеңіл болғаннан кейін алып жүреді да, денесін көтеріп өзі. Енді бағасын өздеріңіз біліп тұрсыз, қарап тұрсыңдар. Төрт дөңгелек жақсы. Кімге қызық? Телефон нөмір айтып жіберсейші. Телефон нөмір айтып жібер. 87 77 87 77 255 Аха. 69 94. Осы нөмірге хабарласасыңдар, міне. Келісім бар ғой? Болды. Жігіттер, дәл осындай Субарулер аукционда Қазақстанға дейін, елге дейін, осы жаққа 3 миллионға дейін келеді. Жігіттер. Растаможка енді грубый миллион ғой. Айтқанда. Дәл осындай жағдайда әкелуге болады. Енді уақыт оның, жігіттер, күтесіңдер. Уақыттарыңыз болса, қазірдің өзінде енді тез келіп жатыр аукционда. 45, 50, 55 күндерде келіп жатыр портқа. Енді Грузиядан мына жаққа бір, 1,5-2 күнде алып келесіңдер ғой. Өздерің барсаң да, біз әкелсек те. Аукцион тиімді, жігіттер. Хабарласыңдар, жазыңдар. Кеттік ары. Уағалейкум ассалам. Hyundai Santa Fe 2008, бағасы 6 миллион 700, жеті орындық. Фа, әдемі тігілген салон. Асты кожасы таза жалпы. Мына кожаның үстіне тіктіңдер ма? Иә. А, кәдімгі киілетін екен ғой да. Сауда бар. Газ, бензин. Газ, бензин. Арт сиденье. Мына 2,7-лі ғой. 2,7 объем кәдімгі. Иә. Көтере қоясың. Төрт, бес, алты, жеті орын бола қояды екен ғой, иә? Таза екен машина. Азеке, телефон нөмірін көрсетіп жібер. Фортунерда. Келісіп беріп жіберемін дейді. Фортунер, Вивитай дейді. Мына объемы қандай? 2,7 ғой. Бұл да 2,7 ғой кәдімгі, иә. Мына бұрынғы шыққандар. 2007 жылғы. 2007. Капотын ашып Макс. Көрейік моторын, иә. Прадоның моторы, пикап Прадо. Тап таза ғой мынау кәдімгі. Вложение керек емес. Вложение жоқ, бәрі жақсы. Аяқтары бәрі жақсы. Қанша бағасы? 7,2 деп отырмын. 7,2. Анау 6,7, мынау 7,2. Бір нөмірге хабарласса болады ғой екеуіне де. Екеуіне де бір нөмір. Жаңа нөмірге хабарласа бересіңдер. Болды, жоқ, тап таза қай қайсының іште. Таза қаралған машина ғой. Өйстіп қарау керек қой машинаны қинамай. Бұл да жеті орындық. Бұл да жеті орын. Газ, бензин бұл. Газ, бензин, 2,7. Сауда бар. Ет екеуі де өйстіп. Жинап тастасаң да болады қапталын. Мотор май жемейді қазір. Ассалаумағалейкум. Алейкумассалам. Қанша отыр бағасы? 4,5 сұрап тұрмын. 4,5 сұрап тұрсыз. Мотор қандай? Веста. Вестаның моторы да кәдімгі. 16 клапан. Иә. Жеті орын. Жеті орындық қой анау. Иә. А, артта да екі орын бар екен ғой. Алтыдан салып кете бересің. Алтыдан салып енді, иә, алтыдан салып кете бересің ғой. Бір, екі, иә, екі кетен ары қарай. Кең отырасың да. Сен ана неде жүретін. Иә. Сол ғой, иә. Қашан бір кездесер екен деп жүрген. Ақыр кездесті ау дейсің ғой. А, келісім бар ғой, иә? Келісім бар бізде. Қандай вложение? Вложение керек емес. Заводской краска. Тек ар жағының есік жағын былай тигізіп алдым бір түнде. Басқа вложение жоқ. Дым жоқ. А. Телефон нөміріңізді айтып жіберіңіз. 778 612 84 15. Осы нөмірге хабарласыңдар не? Сосын осы сыпырам, жуам, тазалам. Тазалап жүремін дейсің ғой машинаны. Негізі осындай адамдар жақсы да. Қарап машинаға мінетін. Осындай адамдардан машина алу керек. Бір мініп барам ба, үйге барып обязательно ішін тазалаймын. Дұрыс. Жақсы аға, сауда болсын. Болады, болады, рахмет, сау болың. Иә, Аман жүріңіз. әумин. Ларгус та жақсы машина. Енді мына жаққа қарай шықсаңдар, Атырау мен заттың ортасында тұрған Ларгус қой. Трассада жүрген өзбектер. Уағалейкум ассалам. Жеті орындық жақсы екен. Бағасын енді келістіресіңдер ғой, телефонға соғып. Лайк басып отырыңдар, жігіттер. Бөлсіңдер WhatsApp топтарға, құр қарап отырмаңдар. Көрсін барлығы, білсін не болып жатыр. Негізі барлығы қазақ учеттарын сатып транзит алайын деп жүрген адамдар ғой, явный да. Қазір транзитпен емін еркін жүріп қой, Аллаға шүкір. Маңғыстаудың гайлары болсын, батыстың гайлары болсын. Түсіністікпен қарап отыр ғой. Қарамайды транзитпен жүріп. Я, бастысы нарушение жасамасаңдар болды. Кеттік, көрейік мына. Максима дейді. Максима. Ассалаумағалейкум. Қанша отыр бағасы? Үш айтып отырмын жалпы. 3 миллион. Келісеміз. Газ, бензин. Газ, бензин. Объем? Объем екілік. А, екілік та? Привозной мотор. Привозной. Мхм. Автомат. Автомат, кондер, бәрі жасап. Барлығы жасап тұр, ә? Иә. Максима. Ақша керек болған деп. Тебілмеген таксиға дейсің, а? Айдайтын адам жоқ. 10 күнде бір ақ тұрып қалады, шаң шаң деп. Ба. Жақсы машина. 3 миллион, да? Келісім бар. Бар, бар. А, срочно. Таза? Қай жылғы мынау сонда? 2001 ғой. 2001, да? А, телефон нөмір айтшы. 776 Аха. 004 1051. Осы нөмірге хабарласасыңдар. Жаңа өзеннен келіп тұр. Өзеннен келіп тұр ма? Үрелдері Үрелдері түгел ауысқан бар. Қай жылғы мынау? Почти 100 адам қарап. 13, да? А, прямой ма? Иә, кіремін деп отыр. Машалла. 2013. Родной краска, соғылмаған машина. Щиток прибор спящий, как иномарка. Мультируль, Android. Android бар, газ бар. Бағасы? 2.8 окончательно. 2.8 окончательно. Одан төмен қарай сұрамай ақ қойсын. Дискілерің қара, әдемі екен, таза. Toyota диск. Кәдімгі XL-ің дискісі сияқты. Мә, рульді қабыр алдың ба, Асеке? Спортивный кәдімгідей. Android, Android. кондер барлығы істеп тұр ғой, да? Бәрі жатыр. Енді жақсы, иә, приоралардың бағалары осындай. Тірі, жаны тірі приораның бағалары осы. 3 миллионға дейін ғой. Енді ары қарай жағдайына байланысты төмен бола береді бағалар. Телефон нөмір айтып жіберіңіз. 778 778 600 67 54. Осы нөмірге басасыңдар ғой. Жақсы екен, көрініп тұр. Прям эфирге түсіп қалдың, Асеке. Лайк басып отырыңдар, қой қарамаңдар. Бөлсіңдер, барлығы көрсін, білсін. Бағалар енді орныққан сияқты, баяғыдай емес. Қазір асығуда қазақ нөмір сатуға. Қазір транзит көбейіп жатыр ғой, шетелден келіп жатыр, Америка болсын, аукцион. Сосын аукцион мәселесінде, жігіттер, біраз нәрселер бар. Бір арқайында айтып берер ме TikTok арнасында сөйлеп жеке. Қалай болып жатыр, Дубайдікі қалай болып жатыр деген сияқты. TikTokқа тіркеліп қойыңдар, сілтемесі бар YouTube-та. Біздің базарда көріп тұрсыңдар да, Мерседес пен BMW жоқ қой почти. Біздің батыста ондай көп жоқ. Не, ана Алматы, Астана жақтарда, Шымкент жақтарда көп ондай машиналар. BMW, Мерседес дегендер. Бізде көріп тұрсыңдар ғой, Toyota кілең, основном. Hyundai бар, басқасы бар. Па, Opel Vectra дейді. Быстрее ветра деп тұр ғой. 34 миллион 700 дейді бағасы. Екі төрт. 4 миллион 700. Toyota Camry. Ана қазақ нөмірдің өзі бізде 3,5 миллион тұрады салу үшін. Сол үшін ғой көбісі транзитпен жүрген. Миллионға дейін растаможка жасап алады да. Солай тапап жүр. Алдағы уақытта бір жақсы жаңалық болатынын білген ау деймін, транзиттер жоқ қой базарда көп. Біреу жарым. Бұйыртса, легализация екі дей ма, соны қозғап жатыр ғой. Енді уақыт көрсетер оны. Айтпай ақ қояйық бірдеңе шешіп. Kia Sedona дейді. 3-те 3 бензин. Передний привод дейді. Бағасы 13 миллион 500 дейді ме? Уағалейкум ассалам. Бағасы қанша мынаның? 13 миллион ғой жалпы. 13 Келісім бар миллион? ғой. Саудасы болады ғой, по-любому. Саудаласуға болады ғой енді. Мынау қалай, несімен ерекшеленеді? Маған енді Білмеймін, немен ерекшеленеді екен. Жеті орындық. Жеті орындық. Бензин, Иә. автомат, үш үш. Push start. Подушка мягкий, иә, push start. Жеті орындық. Капитанский ма? Иә, екеуі. Мына электронный емес па? Иә, электронный, бір тартсаң. А, әне. Жоқ, комплектация жақсы сияқты ғой мұнда. 13,5 миллион дейді. Жеті орындық. Плавающий сиденье, анау мынау. 3-те 3 объем, қазақ нөмір. Комплектация LX. Да, кілттеніп тұрған сияқты. А, центр замок жабық қой, содан ғой. Жақсы машина, жігіттер. Айтайын. Мына Седана деген. Былқып отырады. Кәдімгі Сиеналардан қарағанда бар ғой, жұмсақ деп ойлаймын осыны. Міне, багаж. Газ жоқ па? Жоқ. Чистый бензин. А, таза бензин ғой мынау, да? 100 литр салып жіберсең, газ да жоқ. Таза бензинмен жүрген машина ғой. Мынау дейтін машина, мықты машина. Типа мына Сиеналарынан қарағанда жұмсақтау, оған қарағанда. Өзін жақсы көрсетеді да. Ол жолда. Телефон нөмір бар ғой да анда? Иә. Көрсетіп жібересіз, екен. 13,5 миллион бағасы. Иә, жақсы сақталған ғой. Мына кожаларын, заттарын, жүріс тұрысы. Міне. Бидің өзі қара, басқаша да. 2018 той. Кеттік ары қарай, не болып жатқанын көрейік. Мә, мына Жигулиді қараңдар, е. Кезіндегі нан табар машина ғой мынау дейтін. Ә. Бір ыстық көрінеді екен бір көзге. Тап таза болып тұр. Бағасы 250 мың теңге, келісім бар дейді. 2011 жылғы мынау соңғысы ғой. Осыдан кейін шыққан жоқ. Аяққа титангін кигізген, баяғы 13-тік аяқ. Енді Маңғыстауда аяқ дейміз енді. Дөңгелек қой негізі. Негізі алып қоюға болады енді аны. 850, оны келісіп беріп жіберсе, былай былай тебуге. Мықты машина. Негізі ойлайды көбісі, жұмсақ машина бұл, жігіттер. Мынау кәдімгі бар ғой, мягкий. Шамалы иномаркадан жұмсақ жүреді мыналар. Қатты тасып жіберген ғой мына желде. Мынаған тиіп майысып кеткен да. Прощай, легенда де. Әне, қазіргі легенда бізде. Toyota Camry. XL. Қанша отыр бағасы? 6 миллион. Растаможенный. Мә, газ, бензин. Кожа, рожа. Иә. Бесключевой. Плавающее сиденье. Подогрев сиденья. Push start. Қанша жүріп тұр? 167 миль. И, нормально ғой Тойотаға. Мына жақтан болған ба повреждение? А. Қашан келді? 3 ай жарым. Сауда бар ма? Енді аз маз косметика бар енді, жігіттер, мынау нормальный машина. Тем более өзі айтып тұрғандай, хозяинның арт жағынан болса, онда вообще нормально. Алды завод. Алды завод. Я, көрініп тұр, фаралар таза екен. Так, нөмір айтып жібер. 700 Аха. 303 00 53. Осы нөмірге хабарласамыз. Сауда бар, келісіп беріп жібереміз дейді. Фул мынау, жігіттер. Барлығы бар. Сауда болсын. Так, Мерседес дейді ғой. Компрессор. Қанша екен бағасынан? 9 миллион. V8 ба кәдімгі? Вай. Мына жақтың комплектациясын айтып жеткізбейтін сияқтысың ғой. Память сиденьеден бастайды. Е, ана шкаласын қара. 320-ға дейін ұрып тұрған. Кожаны қара. Былқылдап тұр ғой. 8 миллион дедің ба? 9 миллион келісіп бересің. Қанша жүгіріп тұр мынау? 179 ба? Оригинал. Япониядан келген. Ема. Мынау неге сатпайтын машина ғой? Түгелдей сатып тұр да. Присоска дейсің ғой да? Фа. S55. Кезінде Назарбаевтың мінген машина емес па? Телефон нөмір айтып жүр, сұрақ қалады. 8700 8700 222 222. 02 97. Осы нөмірге хабарласамыз міне. Қазір нөмірмен бірге сатуға болады дейсің ғой машинаны. Бірақ номер алып қала. Алып қаламын дейсің, ана нөмір дейсің, қимаймын дейсің. X, X, X дейді. Жақсы екен. Сауда болсын. 2023 дейді. Пробег 12 1295 км дейді. Баға жазбапты. Пакеттермен тұр енді іште. Xpander Cross мынау Дубайдан келіп жатқан машиналар ғой қазір жаңа. Арзан мына Дубайда. Поток поток келіп жатыр. Кеше бір біздің балдар 50 күн жіберіп жатыр ғой мынандай. Так, не қалды мына жақта? Kia Ceed. Бағасы жоқ, адам да жоқ па? Қағаз да жоқ. Уағалейкум ассалам. Халяндар қанша болды? 11,5. 11,5. Растаможенный. XL ма мынау? Иә, XL. Газ қондырдың ба? Иә, иә. Мә, газ бар. 3.5 кәдімгі, ә? Иә. Қанша жүгіріп тұр? Километрге ауыстырды, 200 болып тұр қазір. КМ-ға 200 мың. Где-то 170 те, 130 да? Где-то 130 мың миль да? Иә, жеті орынды. Жеті орындық. Кожа, рожа. Сауда бар ғой, ә? Бұлар бағасы? Қанша сонда болады? 11,5. 11,5-ға беріп жібересің болатын жерін. Иә, Сразу болатынын айттым дейсің ғой. иә, болатын бағасын айттым ғой. Қайда білейін. Саудаласып отырмаймын дейсің ғой. Телефон нөміріңді айтып жібер енді. 700 503 01 00. Осы нөмірге хабарласасыңдар міне. 11,5-ға беріп жібереміз. Дүйсеке, Аха, ана сіздің бастап отқан жаңағы не бар ғой, аукцион. иә. Сол жайлы бір коммент керек еді бізге. Мхм. Кішкене түсініктеме да. Иә. Көпшілік мәшін сұрайды біздерден. Аха, Біздің аудиториядан сұрайды да көпшілік. иә. Ал жігіттер, базарда Дүйсекеңді кездестіріп қалдық. Ассалаумағалейкум, Дүйсеке. Ассалаумағалейкум, уағалейкум ассалам. Жаңа аукцион бойынша кішкене айтып кетсеңіз. Аукцион Америкадан ойнаймыз. Америкада где-то 57 ма штат бар. 57 штат, ана, әр доставкалар әртүрлі. Иә. Және ол жерде андай бар, постоянно андай қыс дейді ғой, тұзды. Иә. Шіритін штаттар бар, таза штаттар бар, жаңағы Калифорния деген сияқты таза да. Иә. Олар доставкасы нормальный болады бағалары. 2000-нан бастайды. Жалпы қанша уақытта келіп жатыр қазір? Қазір жаздың күні кейде зат жоқ, кедергі жоқ болғаннан кейін где-то 40 пен 50 күннің арасында келіп жатыр. Одан сізге офиске барып хабарласа ма? Иә, офиске келсе болды, барлығын түсіндіріп, сол жерде балдар бар. Офисіңіз қай жерде, адрес? АБК бизнес центр, мына Химиктің остановкасында 301 кабинетке келсе болды, Болды, болды. барлығын түсіндіреміз. Рахмет, сау бол. Болды. Істеріңізге сәттілік. Рахмет. Жігіттер, базарға машина алып келдіңдер ме? Бағаларын жазып қойыңдар айнасына. Жылын, бағасын, объемын, келісім бар, жоғын барлығын жазып қойсаңдар, ешқайсының айналарында зат жоқ та, информация жоқ оқитындай, айтатындай. Иесінен сұрап отыру керек болады, иесі мына жаққа кетіп қалды, туалетке кетіп қалды деген сияқты. Өздеріңіз ыңғайлы да ол, жазып қойсаңыздар. Келген клиенттің өзі келіп айнадан қарайды ғой информация, қанша болып отыр бағасы, телефон нөмірін жазып қоясың. Бізде Ақтау базарында сөз минус жері. Сатушылар информация жазбайды айнасына. 4 миллион 100 растаможенный. Газ бензин бұл да. Passat. Не? Кәдімгі действительно бюджетный болып тұр, иә? Бағасы бюджетный болып тұр. Автомат дейсің, вложение. Ешқандай. Мінезің кетесің да? А, так бас айнып тұрсың ба? Аукцион неге алмайсыңдар? Аукцион арзан ғой. 4 миллион дейді. Газ қондырып тастаған, барлығы жасап тұр. Вложение керек емес деп тұр ғой жігіттер. Іштері таза көрдің бе? Так, не ма? Телефон нөмір айтып жібер. 8 7 7 8 Аха. 649 70 91. Осы нөмірге барсасыңдар не? 45-тік? Қайсы? Есе плюс, мына push start. Анау мынау бар. Android бар. Ана, басып жібер. Мә, жігіттер. 5 айтып тұр, 5-ке беріп жіберемін деп тұр. Мынау есе плюс push start, ана мынау. Салон тігілген. Қанша жүгіріп тұр? Қанша жүріп тұр? 212 миль да? Кілтімен жасалып тұр дайын. Дайын. Мынау кәдімгі зат қой да? Starline. Starline. Газ, бензин. Дайындап қойыпсың ғой барлығын. Газ, бензин, түгіл. Төрт новый аяғымен. Мінесің кетесің. Негізі бар ғой, уалейкум ассалам. 50-55-тен жақсы мынау бар ғой. Санта Фе. Не, жүріс тұрысы жұмсақ кәдімгі да? Санта Фе келді деймін. Санта Фен келді? Мен ұтып берген Санта Фен ба? Иә. Мәссаған. Болды. Қазір түсіріп жіберейін. Міне телефон нөмір жігіттер көрсетіп жібер, Асеке. Газ свежий қондырылған көрініп тұр. Міне келді. Хабарласасыңдар, алып кетесіңдер. Жаңа телефон нөмір ма? Иә. Тағы бір айтып жіберші. 7 7 8 591 44 90. Осы нөмірге барсасыңдар. Жігіттер, аукционнан келді машина. Балдарға. Өзім ойнап берген машина. Балдар уже сатып жатыр. Мына екінші машинасы бар мынаның. Ол келді ма ол да? Иә. Баға жазған телефон нөмірі бар. Мә, ішін қараңдар, жігіттер. Корсымен тап таза. Аукционнан келді. Мына полный привод қой да? А, алды ма тек? Қалай бар солай келіп тұр ғой мына қарай. Ё-моё. Корж әдемі екен мына, кәдімгі сары корж да. Қанша бағасын айтып жібер сразу. 6-6. Растаможка. Растаможка 6-6 дейді жігіттер. Уалейкум ассалам. Мына без повреждения ғой да? Без повреждения машина. Limited комплектация, сразу айтып кетейін, жігіттер. Полный, full. Фарш қой, бір айтқан, не қыл дейді. Push start там мында мындай болмайды бұларда енді. Люк бар, подогрев бар. Уалейкум ассалам. Машина бар, түсіріп бересіз бе? Қазір түсіреміз. Екі машина тұрады. Болды, болды. Оригинал ана фарларына дейін барлығы көрініп тұр ғой. Телефон нөмір көрсеттің ғой, Асеке? Осы нөмірге хабарласасыңдар. Келісіп беріп жібереді жігіттер. Опа, ана мынаның түсі қандай? Әдемі екен. Мына 45-ті қара. Қанша айтып тұрсың? 4,5? А, мынау гибрид па? Жігіттер, гибридтен қорқудың қажеті жоқ қазір. Гибрид центр келіп жатыр бізге. Ақтауға. Гибрид қарайтын жігіттер. Қай жылғы? Таза 10-да. Қазір 2.5 мотор ғой кәдімгі, обычный. А, 2.4 па? Гибридтер келіп жатыр не? А? Гибрид негізі, 45-тер көп қой. Солай ма? Е, мына 40-тарда гибрид редко шығар. А, базар. Қазір 50-ліктер бәрінде бар ғой гибрид. Сол 50-лікте бар ғой. Мен өзім гибрид едім қазір. Ол жерде тұрады. Экономичный да, газ керек емес та. Экономичный машиналар ғой. Ана газ тығып зат жүрмейсің. Что там, ауылда жүрсің ғой? Иә, мен ауылдамын ғой вообще постоянно. Қалай аукцион ойнап? 4,5 миллион ба? Саудасы бар, иә? Телефон нөмірін айтып жіберші. 702 702 826 06 77. Осы нөмірге хабарласасыңдар, міне. Әдемі келіпті, иә? Иә, иә. Міне, бауырымыз бізге тапсырыс берген аукционнан. Келді машина. Қалай, бір екі комментарий. Әдемі, әдемі, күшті. Әдемі ма? Сау бол, от души. Рахмет. Иә. Қайырлы болсын. Әумин. Қайырлы көп болсын. Қайсы сенікі? Хайландер. Мә, мынау да дерзкий екен, ә? 2,7 ма мынау? 3,5 па? Е, мынау да нормальный комплектация. Лимитед қой мынау, ә? Мынау да push start. Қанша жүріп тұр мынау? 170 миль. 170? Нормально ғой. Капитанский ма? Жоқ, капитанский ортасы. Ортасында бар да андай. Алып тастауға болады. Е, негізі алмау керек ғой. Осыны сұрайды көбісі. Әкеліп берші Грузиядан деп. Мынау жеті орындық па? Артында екі орындық бар, иә. Екі орындық. Е, кожусы да свежий екен, аңғар, тап таза. Е, жақсы екен мынау. Ашайын ба? Қаншаға? 8,5. 8,5, растаможкасымен. Растаможкасын окончательно сен. Газ бар ма? Газ жоқ. Газ жоқ, ештеңе, солай айтса да. Окончательно 8,5, полный привод да? Әдемі екен. Телефон нөмір айтып жібер. 8778 Аха. 987 44 02. Осы нөмірге хабарласасыңдар, міне. Таза екен, ә? Қанша айтып тұрсың? 6,5, 6,5. 6,5, растаможкасымен, ә? Растаможка, иә, иә. Өтіп тұр. Өтіп тұр. Так, қанша жүріп тұр мынау? 97 километр. А, 97 км енді? Иә, км. Дым жүрмеген екен, ә? Е, көрініп тұр, свежий екен. Состояние свежий. Газ бар ма? Газ жоқ. А, сос кнопка ма анау? Әдемі қондырған екен, ә? Повреждение қай жағынан еді? Повреждение ар жақтан ғой. Ар жақтан да. Е, Камри енді қазақтікі ғой енді. Жүре береді қасқа, шыдамды. Нешеуін айдап келдік қой. Моторында май жоқ болса жүріп келеді ғой мына машиналар. Іліп тұрса болды тек. Содан ғой қазақтар қатты қызығатын осы машинаға. Шыдамды да, шыдап береді шамал затқа. Қазақтың өзі сияқты шыдамды машина ғой. 6,5 дедің ба? 6,5. Келісім бар. Телефон нөмір айтып жібер. Өзіңдікін. 877 Аха. 413 22 48. Осы нөмірге хабарласасыңдар. Ал сауда болсын. Жақсы, рахмет. Аукционнан келіп тұрған машина Грузияға келіп, осы жаққа алып келіп, біздің тұрақты клиентіміз Еркебұлан деген. Үнемі бізден машина алдырады. Өзі жасайды, химическісін барлығын сықиды, машинаға жақсы қарайды. Және сатады. Еркебұлан, қалай? Шүкір, жақсы. Өте жақсы шықты машина. Әдемі шықты ма? Әдемі шықты. Қанша айтып тұрсың енді мынаның бағасын? 4,7 деп тұр. 4,7. Растаможка жасадың. Жасалған. Газ қойылған. Газы қойылған, растаможка жасалған, 4,7 деп тұр. Автомат. Мынау рестайлинговый, жігіттер, сразу айтайын. Мына дорестерде қисық мисық болады, в общем. Оны көрсетемін кейін. Автоматы былай кетеді да. Е, сыбырлап тұр ғой. Газы бар, кондер ұрып тұр. Нағыз таксиге ма, шаруаға кәдімгідей. Сікте беретін машина ғой. Анау тұрған. Ол да кеше алып сенден Иә. Иә, иә, жаңа түсіріп кеттім ғой, лимитед та, иә, бізден ойнаған. Мәм, тап таза екен, иә, көрдім ана дейтін. Жақсы шықты. Әдемі шыққан екен, иә, ода. Өзім таң қалдым деп тұр ғой. Состояниесін көрдің ба? Көрдім, иә, лимитед екен ғой еще. Иә, әдемі шыққан. Екіншісі енді ол простой, мынаусы жақсы. Иә, мынау дұрыс шыққан екен. Жемчуг тағы. Бұйырған ғой, әркім бағы деген сияқты. Все, жақсы. Сол. Сауда болсын. Хабарласасыңдар ғой. Осылай, жігіттер. Осылай, жігіттер, міне, аукционнан келіп өздерің көріп жатқандай, міне, ана Санта-Фесі бар, мынау бар. Келіп жатыр, әкеліп сатып жатыр. Біздің тұрақты клиенттер ғой бұлар. Бір машина емес, бірнеше машина алып, жасап өздері сатады. Пайдасын көріп деген сияқты. Бұл да бір бизнестің бір түрі ғой, жігіттер. Сіздер де осы бизнеске қосылғыңыз келсе, хабарласыңдар. Қосып береміз. Арзан машиналар қосып береміз. Уағалейкум ассалам. Toyota Prius 2018 жылғы, 1.8 қозғалтқышпен. Мынау енді, жігіттер, гибрид, сразу айтайын. Қазір гибрид центрде Ақтауға келіп жатыр. Ешқандай уайымдайтын зат жоқ, жігіттер, машина дейтін идеальный. Арт жағымен суға кірген, кішкене, алды барлығы сау, полный жасалды, химчистка барлығы. Түгел нәрсе жасап тұр. Мильменен 35 мың миль ма, сондай мынау жүріп тұрған. Енді шығын нормальный болды. Барлығын қайталап восстановить ету, новый батарея салу барлығымен кетеді. Қазіргі баға 7 миллион 200 растаможкасымен. Бас кетіретін машиналардың бірі, жігіттер. Мінген адам сразу айтады, мына ғашық болады маған. Жұп жұмсақ, подвеска барлығы. Мен өзіме жаза қойыңдар WhatsApp нөмірге. Бесключевой доступ мында, push start, проекция, комплектация барлығы бар енді. Маған енді ұнамай тұрған, жігіттер, ана чехолдары. Бүйтсе, онда жаңа чехол тіктіріп жібереміз. Сонымен ләлә болады ғой. Болды. Кеттік па? Терлік біттік қой, асеке. Кондер қосамыз ба? Міне, дауыс жоқ. Оталып тұр қазір. Кондер, мандер барлығы қазір заводской ұрып тұр ғой. Үлкен планшетпен тұр мына жақта. Міне системасы. Климат контроль ғой, жігіттер. Бұл дейтін гибрид деген Toyota Prius. Гибрид сонда қандай? Токпен жүреді, жартылай, жартылай бензинмен. Скорость жоқ па, не? Міне скорость. Мынадан Д, мынау парковка. Артқа. Иә. Несінші бұл? Бұл 18 жылғы. Зарядка сонда қалай алады? Зарядка өз мына ішінен береді өзі. Жүргенде ме? Иә. Мына жақта системасы бар. Мына қазір міне батареямен тұр. Батарея жүргізіп тұр. Мына батарея азая берген кезде тоқтан батарея зарядтайды. Сосын қайтып жүре береді сөйтіп өзі автоматически. Өте керемет машина. Газдың қажеті жоқ. Алдағы уақытта барлығы осыған өтеді. Қазір де көбейіп жатыр. Қанша деп тұрсың? Бұл енді растаможкасымен 7 миллион болып тұр. Иә. Жақсы, аға. Аманшылықта. Мына вин-код көрсетпейді, неге екен? Манхейм емес па? Манхейм дей ма, не дейді? Lexus ES 300, жігіттер, гибридпен. Және газ қондырылған мұнда. Экономның төтесі осында. Бағасы? 8,5 миллион дейді. Келісім бар ма? Келісіп беріп жіберемін дейді. Мынау көрініп тұр, жігіттер, мына оригинал. Кейбір машиналерде болады, вин-код көрінбейді, жігіттер. Ар жақта тіркелмейді да страховойға. Повреждение қандай екенін білмейсің. Может, повреждение жоқ шығар бұда. Міне, өзің қарап аласың. Заводской краска ма? Енді айтып тұр енді иесінің өзі. Мынандай бар, міне, капот оригинал. Міне, лобовойда көріп тұрсыңдар, қарайсыңдар. Lexus деген жазуы бар ма? Ол да оригинал. Олай Грузияда да кездеседі көп. Мына жақта мен барлығын қарап тұрмын, мына жақта ана жөнінде ровно сау барлығы. Сосын, жігіттер, хит болып жатқан машиналардың осы. Қазір аукционда да қымбат, сразу айтайын бағалары. Грузияның өзінде бар 12-13 мың доллардың шамасы. 14 мыңға дейін барады даже кейбіреулер. Аукционда біз дейтін өлдім дегенде 10 мыңға келеміз ғой мынаны. Тап таза екен ішкі беттері. Пробегі қандай? 115 мың миль дейді. Тап таза, кондер барлығы ұрып тұр. Жоқ, жақсы машина, жұп жұмсақ. Lexus қой енді. Жігіттер, бұдан енді комплектация да сұрамайсыңдар шамалы. Барлығы болады. Ең простой өлдім дегенде пуш стартымен, пуш стартымен тұрады ғой. Грузияның иісі шығып тұр ғой ішінен. Осылай, жігіттер. Телефон нөмір айтып жібер. 8700 102 0098. Осы нөмірге хабарласамыз, жігіттер. Келісіп беріп жіберемін дейді. Осымен түсірілімді аяқтаймыз. Базардың соңына да жеттік. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар, жігіттер. Келесі кездескенше аман болайық. О! Ағамыз қызығып тұр да. Қалай, қалай дейді мына машина. Системасын түсінбей жатыр да, түсіндіріп жатыр. Шаршадық базар түсіріп. Сау болыңыздар.